Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасының көрермендері, құрметті спорт жанкүйерлері. Елімізде, яғни Талдықорған қаласында өтіп жатқан Азия хоккей федерациясының кубогы 21 жасқа дейінгі қыздар арасында жатқан бұл турнирдің бүгін соңғы жарыс күні плей-офф кезең ойындары. Қазір 3-ші орын үшін кешетін матч Индонезия және Өзбекстан құрамалары арасында өтпек. Топтық кезеңде бұл екі құрама бір-біріне қарсы ойнаған болатын. Сол ойында тең түскен едік командалар. Енді міне шын мықтына, нағыз мықтына анықтайтын кез келді. Үшінші орын иегерін анықтаймыз алдағы уақыт көлемінде, алдағы 2 сағат уақыт көлемінде. Шамамен 5-ші орын үшін матч ойнатылды. Гонконг бұл турнирде 5-ші болды, Тәжікстан құрамасы 6-ші шеттелді. Чемпион үшін кешетін ойын сәлі кейінге жоспарланған. Қазақстан құрамасы қытайлық Тайбейге қарсы ойнайтын болады. Кездесуде турнирдің чемпионын анықтайтын боламыз. Сайма Маулани, қазір соққы жасауға ыңғайланып соққы да жасаған болатын, бірақ шабуылшыларға дейін бұл пас жетіп барған жоқ. Стамай Пираковаға пас жетіп барды. Пиракова бір өзі қазір әдем алдап өтті қарсыласты және соққы жасау керек, есеп ашылды. 0-1. Стамай Пиракова бірінші кезең барысында айтқан еді. Соқса осы бір ғана Стамай Пиракова соғуы мүмкін екені шын мәнінде шебер ойыншы. Қазір екі қорғаушыны қалай алдап кетті көрдіңіз. Илья Муталапова да тәжірибелі бапкер, білді бүгін шабуылға кімді шығару керектігін. Міне әдемі тағы да бір көрсеңіздер болды. Екі қорғаушыдан оп оңай өтіп кетті. Өткен жолы жақын бұрышқа соққы жасап қателессе, бұл жолы сол қателіктен қорытынды шығар алды және алыс бұрышқа қарай бағытталған соққа, есеп ашылды 0-1. Бұл жерде қарсыластың қақпасы маңында қорғаушылар өте көп болған сәтте шынымен голдың соғылуы өте қиын. Елбар Некова қарсы тағы да ереже бұзылды. Міне қарсылас иығымен қағып жіберген. Қазақстан құрамасы ойыншысын қапталдан пас шығару керек қой, қазір жоқ. Ереже бұзылған екен. Некова әлі де болса доп. Соққы және есеп 0-2. Өзбекстан құрамасы ойыншылары 3-ші орын үшін тағы да бір табан жақындай түсті. Ең бастысы енді Өзбекстан құрамасына осы жеңісті есеп сақтап қалу. Мұтабар Әмриева бұл турнирдегі өзінің 8-ші голын соқты. Тамаша көрсеткіш, өте жақсы өткізді турнирді Әмриева. Қалған Өзбекстан құрамасы ойыншылары секілді. Және өз құрамасы сапындағы үздік Сұрмерген әзірге. Бүгінгі кезеңде қорғаныстағы ойыны керемет болып жатыр. Ұнап жатыр бізге де. Қақпашы үлгермеді. Қазір есеп айырмашылығы қысқарды. Индонезия 1-2. Қақпа маңындағы осындай тартыста түсініспеушілік орын алды бірінші кезекте қорғаушылар тарапынан. Тағы да көрейік мен қайталаудан. Есеп айырмашылығын қысқарта алды Индонезия құрамасының ойыншылары. Жақсы, 13-ші нөмірде бұл Фариха Виададдина. Өзбекстан бапкерлер бригадасы. Кезең аяқталды, Өзбекстан құрамасы 1-2 есебімен Индонезияны жеңді. Азия хоккей федерациясы ұйымдастырған кубоктың 3-ші орын иегерлері. Тамаша, тамаша қазір өте жоғарғы деңгейдегі ойын өткізді.
ойынның үздік қазір ойыншысын анықтайды әрбір матчтан кейін. Бұл кезде қазір бірнеше үміткер бар. Үздік ойыншыға Истамай Пиракова бірінші кезекте. Капитан Зульфия Хан Хасанбаева да осы тізімде бар. Дилбар Некова. Табар Амриева. Опа. Көреміз қазір. Қай ойыншын үздік деп таниды екен. Индонезия құрамасының ойыншылары бүгін. Білмедім енді. Сальма Мауланисынды сол жетекші ойыншылар өзінің деңгейінде ойнай алған жоқ.